Облысымызда этномәдени бірлестіктердің арасында спартакиада жалауын көтерді. Оған 26 жастар қатысып, бақ сынауда. Алғаш болып татар башқұрт орталығы мен Иран ұлтының өкілдері волейболдан сынға түсті. Тартысқа толы жарысқа нәзік жанды аруларда қатысып, өз тобының намысын қорғады. Бірлікті ту еткен жарыста армян ұлтының жастары ширақтық танытты. Ал үстел теннисінен өткен жарыста өзбек ұлтының өкілі Зульфия Моминова жеңімпаз деп танылды. Аталмыш шараға облыс әкімінің орынбасары Ерлан Айтағанов арнайы қатысып, спортшыларға сәттілік тіледі. Облыстағы этномәдени орталықтың басшылары және зиялы қауым өкілдері де жарысқа атсалысып, спорттың да әр алуан ұлт пен ұлыс өкілдерін жақындатуға септігі бар екендігін айтты. Орталық жетекшілері де жас толқынмен жарыса волейбол ойнады. Осы жарыстан мен үстел теннисінен қатысып жатырмын. Құда қалса жарысымыз бітіп қалды. 8 команданың ішінде бірінші орын алдым. Қыздар арасында республикада да бірінші орындар алғанмын.